Түркістанда туристерге жағдай жасау мақсатында қаланың халық көп шоғырланатын жерлеріне Түркістан қаласының интерактивті туристік картасын қою жоспарлануда. Үш тілде шығарылған сипаттама туристер үшін басты нұсқаулық болмақ. Бұл туралы киелі шаһарда өтіп жатқан Түркістан облысын цифрландыруға арналған Smart Түркістан форумында айтылды. Жаңа технология жайында біздің осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек айтып береді. Ол қазір біздің студиямен тікелей байланысқа шықты. Жандос, қайырлы күн. Ақпаратты өзіңізден білсек, жандос. Рахмет, жансая. Армысыздар, ардақты ағайын. Қазір бір сағат бұрын ғана, қазір осы біз тұрған Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ-Түрік университетінің ғимаратында келелі жиын басталды. Форумға 200-ден аса Қазақстандық IT саласының мамандары мен бағдарламашылар, ірі компаниялары менен ғылыми зерттеу институттарының және бизнес қауымдастық өкілдері қатысып жатыр. Күн тәртібіндегі басты тақырып Түркістан қаласын ақылды қалаға айналдыру. Жан-жақтан келген мамандар ақылды қаланың тұжырымдамасын жасау үшін инновациялық идеяларын ортаға салып, өз ұсыныстарын білдіруде. Алайда бүгінгі дейін облыс орталығында осы бағыттағы бірнеше жобалар іске асырылып жатыр. Соның бірі Е-шаңырақ жобасы. Ол бойынша шаһардағы 10 көпқабатты тұрғын үй коммуналдық төлемдерді есептейтін жаңа жүйеге көшті. Енді тұрғындар су мен жылудың және жарықтың төлемдерін осы жүйе арқылы үйде отырып ақ төлей алады. Бұдан бөлек ақылды аялдама жобасы шеңберінде тұрғындар үшін жайлы барлық қажетті жабдықтармен қамтылған 8 аялдама павильоны қойылмақ. Бірнеше ай бұрын қаладағы саябақтарда ақылды орындықтар пайда болды. Сырттай қарағанда олардың өзге орындықтардан айырмасы болмағанымен, онда күннен қуат алатын, қалта телефондарын қуаттайтын құрылғылар орнатылған. Айта кетейік, ағымдағы жылы Түркістан облысындағы сандық жүйеге көшіру жұмыстарына 1,5 миллиард теңге қаржы қаралып отыр. Және бұдан өзге тағы да қандай жобалар жүзеге асырылатын жөнінде Түркістан облысы цифрландыру орталығының директоры Султан Сенбиев айтып береді. Бүгін форумға 200-ден аса компанияларды шақырдық. Қазақстанның барлық өңірлерінен оларға жаңа тәсіл түсіндіріледі. Человекоцентричный подход. Адамның қажеттіліктеріне бағытталған тәсіл. Мысал келтіретін болсақ, бұл тәсілге саябақтарды құрылыс барысында жаяу жүргінші жолын құрылыс басында емес, соңында адамдар таптап өткен жолға соғатын болсақ, сол тиімді болады. Әңгімеңізге рахмет. Сондай ақ форум қатысушылары денсаулық сақтау саласы, білім беру, мәдениет және ауыл шаруашылығы, одан да басқа түрлі салаларда инновациялық жобаларды іске асыру туралы пікір алмасып жатыр. Жансая, мендегі бар ақпар осы, сөз тізгін өзіңде. Рахмет, Жандос. Естеріңізге сала кетейік, бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жандос Жұмабек, Түркістан.